Ассаламу алейкум. Бүгін бірінші маусым, бейсенбі тікелей эфирде қорытынды жаңалықтармен Ғани Өтепбайұлы алдымен аңдатпа. Биыл еліміздің жоғарғы оқу орындары кешендік тестілеуге құжат қабылдауды. Жылдағыдан ерте бастады. Сондай-ақ рәсімді бұдан былай электронды жүргізуге де болады. Елімізде тіршілік нәрін шалғай ауылдарға жеткізу қаншалықты жедел жүргізіліп жатыр. 2020 жылға дейін елді мекендердің неше пайызы таза ауыз сумен қамтылады? Мемлекеттік бағдарламаны дамытуда қандай кедергілер бар? Тілші репортажы. Бүгін халықаралық балаларды қорғау күні, мерейлі мереке күні Есік қаласында тағдырдың тауқыметіне ұшыраған бір үйдің төрт баласы жаңа отбасы тапты. Астана Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесі қазақ жерінде өтетін осы бір әлемдік шараның басталуына 9 күн қалды. Оған бізде жасыл экономика тақырыбындағы түрлі технологиясына келетін қатысушы елдер мен халықаралық ұйымдар да сақадай сай. Еліміз осынау ауқымды шараға тыңғылықты дайындалды. Елордаға шамамен алғаш рет бір маусымда 2,5 миллион туристтің табан тиеді деп күтілуде. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев экспо нысандарының дайындығын, онда қойылған жабдықтардың мүмкіндіктерін көріп шықты. Ұйымдастыру ісіне көңілі толатындығын айтты. Сондай-ақ көрме қарсаңында елордада бой көтерген ғимараттардың әсемдігіне тоқталып, оның болашақта ұрпақ игілігіне пайдалануға қалатындығын атап өтті. Астананы жаңа келбетке енгізген халықаралық шараны өткізу идеясы қалай басталды? Әріптесім Мұхтар Абрайым тарқатсын. Бұл 2012 жылдың қарашасында болған тарихи сәт. Халықаралық көрме бюросының бас ассамблеясында құпия дауыс беру кезінде Астана экспо көрмесін өткізу құқығына ие болды. Бұл бәйгеде елорда Бельгияның Леш қаласын басып озған болатын. Біріншіден біздің елімізді тағы да дүние жүзі білетіндігін көрсетті, қандай ел екенімізді. Екіншіден біздің елордамыз Астана қаласы мындай ауқымды, үлкен көлемді жиылыстарды өткізетін мүмкіншілігі бар екенін көрсетті. Бұл оңай мәселе емес. Біз көп тер төктік осы үшін, көп жұмыс істедік. 20 жылдағы істеген шаруамыз Қазақстанның өсіп өркендеуі, дүние жүзіменен терезесі тең болуының тағы бір дәлелі, қуанышты жағдай деп айтуға болады. Экспоны ұтуын ұтып алдық. Ендігісі оны абыроймен өткізу. Біздің ел осы бағытта үлкен жұмыс атқарды. Тарихи жеңістен соң Астана көрмені ұйымдастыруға білек сыбана кірісті. Нұрсұлтан Назарбаев болашақ экспо өтетін орынға капсула салып, 2014 жылы көрме кешенінің құрылысын бастауға пәрмен берді. Содан бері бірнеше жыл өтті. Күллі ел ортақ мүдде мен игі іске жұмылды. Дайындық жұмыстарының соңғы жылдары ерекше қарқын алғаны белгілі. Құрылыс елбасының жіті бақылауында. Президент әрдайым дайындық жұмыстарын қадағалап, құрылыс алаңдарына шейін өзі барды. Қажырлы еңбектің арқасында тұтас бір қалашық бой көтерді деуге негіз бар. Көрме кешені елордалықтардың көз алдында күн сайын көркейді. Строительство такого громадного объекта, как Экспо, идет вследствие определенных затрат государства. И в течение последних 4 лет мы его строим. Фактически мы построили новый район города нашего, столицы. Красивый район, современный. Вы видите, там сфера такая есть. Это самое большое в мире будет сферическое здание диаметром 80 метров, общей высотой 100 метров. Эта сфера имеет 8 этажей. Каждый этаж будет показывать один из видов альтернативной энергии. Допустим, первый этаж – это гидроэнергетика, второй этаж – это энергия солнца, третий этаж – это энергия ветра, четвертый этаж – это биоэнергетика, химическая энергетика, кинетическая энергетика. Представляете, все это остается как опытный образец для показа всех. Конечно, и для нас, для казахстанцев. Көрмеге бір аптадай уақыт бар. Жылдың басты шарасы жақындаған сайын әр қазақстандықтың жүрегі толқуы заңдылық. Әлемдік деңгейдегі айтулы шара болған соң жауапкершіліктің жүгі жеңіл емес. Сондықтан елбасы соңғы дайындық жұмыстарымен танысу үшін бүгін экспоны арнайы аралады. Әуелі президент көрменің басты нысаны болып табылатын Нұр әлем павильонын аралады. Бұл диаметрі 80 метр шар түрінде салынған әлемдегі бірден бір ғимарат. Павильонда болашақтың энергиясы музейі орналасады. Онда Қазақстан мен танысу аймағы болады. Сондай-ақ энергияның негізгі түрлері ұсынылады.
көрмеде біздің елдің жасыл экономикадағы ең үздік жетістіктері көрсетілуі тиіс. Мемлекет басшысы о бастан осындай талап қойған болатын. Бүгін олардың дені Нұрсұлтан Назарбаевқа көрсетілді. Болашақ Астана Қазақстанның 2050 жылғы елордасы экспозициясы, ғарыш энергиясы залы, Қазақстандық 28 ғылыми жобаны және жасыл экономика тұжырымдамасы жөніндегі жобаларды қамтитын жасампаз энергия аймағы. Сонда як Казахстанның такамак материалтану термоядерлық реакторының моделі. Энергетика мен қоршаған ортаны қорғау саласындағы мемлекет басшысының бастамалары көрсетілген медиа қабырға таныстырылды. Это модель такамака. Астананың болашақтың энергиясы тақырыбын таңдауы бекер емес. Бұл қадам бірінші кезекте Қазақстанда баламалы энергия көздерін дамытуға серпін бермек. Су, жел, күннің көзі өз алдына. Ядролық, тіпті плазмалық энергетика саласындағы тың жобалар жүзеге аса бастайды. Потом плазма, допустим, вот мы сейчас его в рабочем порядке, где-то 0,15-0,20 секунды, да, плазма состояние. Речь идет о том, что мы 3-5 секунд сделали. Удержали плазму в состоянии, туда засунули какой-то материал и проверили, как материал реагирует на плазменную энергию. Когда мы, благодаря такамаку, станем составной части организации ИНТЕР, где Франция, Канада, США, Россия, которые работают над термоядерной. Көрмеге жүзден астам ел мен халықаралық ұйым қатысады. Олардың барлығы өз павильондарына жайғасты. Көрмеге келушілер әлемдік жетістіктермен танысатын болады. Соңғы технологиялар жасыл энергетикадағы үздік жобалар ұсынылмақ. Ол үшін қазақ елі барлық мемлекеттерге бірдей жағдай жасады. Павильондарға бірінші қарашадан бастап орналастырдық. Бұған дейін көрме Миланда өтті. Сол кезде ондаған ел дайын болған жоқ. Әзірліктерін шара басталғаннан кейін аяқтады. Біз мұндай кемшін тұстарды алдын ала ескердік. Жуырда халықаралық көрме бюросынан тексеру келді. Инспекциялық комиссия дайындығымызға жоғары баға берді. Қазақстан айтулы шараға тыңғылықты дайындалды. Ұзын саны 2,5 миллион турист келетте күтілуде. Меймандар экспо кешенін аралап, қаланың заманауи келбетімен танысалады. Қонақтар қазақтың қонақжайлығына тәнті болып қана қоймай, ұлтымыздың салт дәстүрлеріне де қанығады. Мерекелік концерттер мен көрмелер көптеп ұйымдастырылмақ. Алдағы үш айда арнайы бой көтерген конгресс-холл шараның басты мәдени ошағына айналмақ. Нұрсұлтан Назарбаев мұнда да болып, шаңырақ аспан залдарын, вип-террасаны, концерт залын көрді. Конгресс орталық көп функционалды мәдени әрі ойын-сауық орталығы. Онда 2192 орынға арналған көрермендер залы және 4 конференц залы бар. Қазақстан президентіне көрменің ашылу рәсімі қалай өтетіні көрсетілді. Осылайша Астана жаңа келбетке енді. Көрме кешенін айтпағанда, шаһарда көптеген нысандар бой көтеріп, қала көркейе түсті. Су жаңа теміржол вокзалы мен әуежайда жаңа терминал ашылды. Қонақ үйлер салынып, мейрамханалар пайда болды. Елбасы әр айтқан сөзінде бұл өскелең ұрпақтың қамы үшін дейді. Оның сыртында жаңа инфрақұрылым жүргізіліп, ғылыми инновациялық жетістіктерге жол ашылды. Ол экспо аяқталған соңда елге қызмет ете бермек. Демек, Астананың мерейі мен абыройы асқақтай түседі деген сөз. Мұхтар Ыбырайым, қорытынды жаңалықтар, президент телерадио кешенінің көмегімен. Өзге де тақырыптар. Қазақстан биыл 81 миллион тоннадан астам мұнай өндіреді. Бұл туралы энергетика министрі Қанат Бозымбаев ел алдында есеп берген кездесуінде айтты. Былтыр біз 78 миллион тонна қара алтын өндірген екенбіз. Өткен жылдың күзінде толыққанды күшімен жұмыс істей бастаған қашаған мейлінше көп мұнай беретін үш кеніштің бірі. Мұнда 8 миллион тоннаға дейін мұнай өндіріледі деген болжам бар. Ол негізінен сыртқа сатылатын өнім, ал ішкі тұтынуға жұмыс істейтін орташа кеніштерде қара алтын өндірісі біршама азаяды. Былтыр біздің зауыттар 14,5 миллион тонна мұнай өндірген болатын. Бұл көрсеткіш биылда осы шамада қалады. 2020 жылы үш ірі зауыттағы жүргізілген қайта жаңғырту жұмыстарының нәтижесінде мұнай өңдеу 17,5 миллион тоннаға жетеді. Бірақ айдың соңына қарай дизель отынының бағасы бір шама көтеріледі. Қазір оның 1 литрі 135 теңге тұрады. Акцизінің деңгейі 9300 теңге болып отыр да, бір тоннадан. Сондықтан литрге қарасақ, 7 теңгеде көтерілуі мүмкін. Сөйтіп дизель отыны мен бензиннің бағасы шамамен теңесетті. Ескерте кетейік, көрші мемлекеттердің ішінде ең арзан баға біздің елде. Мысалы, Ресейде солярканың 1 литрінің бағасы 207 теңге. Есеп беру кездесуінде Астананың экологиялық жағдайда әңгіме болды. Елордаға газ құбырын тарту жобасы жасалған. Ол мемлекеттік сараптамадан өтіп те қойған.
осы айда бұл негіздемені кеңінен талқылап бітіреміз. Мен ойлайым, бірінші жарты жылдықта үкімет тиісті шешім қабылдайтын болатын шығар. Қазақстандық қор биржасы құнды қағаздар тізімінің ресми құрылымын өзгертті. Ол жөнінде бүгін Алматыда баспасөз мәслихатын өткізген қор биржасының басшылығы мәлімдеді. Өзгерістер бүгіннен бастап күшіне енді. Соған сәйкес компания эмитенттерінің құнды қағаздар компания көлеміне қаржы айналымының ашықтығы мен өтімділігіне және инвесторлар талабына сай болуына байланысты үш санатқа бөлінді. Бұл жерде акциялар премиум және стандарт болып екіге бөлінеді. Премиум дегеніміз ең өтімділер. Стандарт жартылай өтімді. Енді осы акциялар алаңына қандай құнды қағаздар келіп, нарықта қалай саудаланатынын көреміз. Кәсі демекші, қазақстандықтар биылғы 4 айда шетелдік валюталарды біраз сатып алған сияқты, себебін Жұрағат қазір айтып береді. Сөз тізгіні өзіңде әріптесім. Рахмет, Ғани, мен жалғастырайын. Еуропаның еуросы биыл 4 айда өткен жылдың алғашқы 90-ына қарағанда 70.4%-ға көп саудаланған. Валюталардың сатылуын былтырғы сәуірдегі көрсеткішпен салыстырсақ, доллар 8.5%-ға, евро 81.7%-ға, ал рубль 6.9%-ға көтерілген. 2017 жылдың қаңтар-сәуір айларында валюта айырбастау орындарында 386.2 миллион евро сатылды. Сарапшылардың мәліметінше сатып алу Құрушылардың көбі Астана және Алматы тұрғындарға не. Жұрағат, еуроның көптеп сатылуына не себеп? Енді сарапшылардың сөзіне сенсек, жалпы демалыс маусымының осы жаз айларының келуі себеп болып отыр екен. Өйткені осы кезеңде қазақстандықтар Еуропаға көп сапарлайды екен. Менде тағы бір ақпарат бар, ғани. РБК мен Қазақ банкі біріктірілді. Бүгін қаржы институттарының басшылары бұл туралы меморандумға қол қойды. Екеуі бірігіп енді банк РБК деген брендпен жұмыс істейтін болады. Алматылық әріптестер арнайы сюжет әзірледі. Назар аударайық. Елбасы жолдауында қаржы саласында қайта жаңғырту қажеттігі айтылған болатын. Банктерді шоғырландыру үрдісі біздің елде ғана емес, тыйымды елдерінде де қарқынды жүріп жатыр. Өйткені әлемдік дағдарыс кезінде банктер ірілену арқылы ғана экономикаға айтулы үлес қоса алады. Ең басты мақсатымыз біздің Қазақ банкінің, РБК банкінің клиенттеріне ең үздік қызмет көрсету. Сол мақсатта біздің акционерлеріміз Екбанкты біріктіруге келісім жасады. Бұл меморандум біз ұлттық банкпен толық келісім бойынша істелінген меморандум. Банк басшылары болашақта біріккен құрылым ретінде қызмет сапасын арттырып, елдің банк нарығындағы жағдайын айтарлықтай нығайтуға, шығынды азайтуға, экономиканың нақты секторын қаржыландыру бойынша мүмкіндіктерді кеңейтуге ықпал етеді деген сенімде. Ситуация такова у банков, что біріккен банктер капиталының шоғырлануы, акционерлер мен ұлттық банктің қолдауы, жаңа құрылымды еліміздегі банктердің ең ірі бестігіне енгізетіні анық. Бұл бизнес үшін бізге жаңа мүмкіндіктер ашады. Бұдан былайғы уақытта банк саясатында көп өзгерістер болмайды. Жеке тұлғалармен, сондай-ақ орта және шағын кәсіпорындармен жұмыстарын жалғастыра береді. Біріккен қаржы ұйымы енді банк РБК брендімен жұмыс жасайды. Жандос Айтпайұлы, Айдар Әбдешев, қорытынды жаңалықтар. Банк демекші, Жұрағат, қазір Қазақстанның ипотекалық компаниясы тұрғындарға несие бере бастапты. Бұның шарттары қандай? Шарттары белгілі, ғани. Ол үшін үй аламын деушілерде пәтердің 30% құны болуы қажет, несие 10%-мен беріледі, қалған мөлшерлемені мемлекеттің өзі субсидиялайды. Бүгінде қаржы операторымен осындай қарызды беруге 7 банк келіскен, олар Центр Кредит, АТФ, Сбербанк, РБК, Цесна, Тенгри және Тұрғын үй құрылыс жинақ банктері нұрлы жер бағдарламасы аясында ипотекалық қарыздарды субсидиялауға жыл сайын 10 миллиард теңге бөлінбек. Соның арқасында сомасы 120 миллиард теңге болатын 8000 несие мемлекеттік қаржылық қолдауға ие болады деп күтілуде. Осылайша елімізде тұрғын үй құрылысы жандана түспек, нұрлы жер бойынша биыл 190 000 шаршы метр баспана бой көтереді, яғни тұрғындарға 3000-нан астам пәтер қолданысқа беріледі.
данному направлению сейчас. Ипотекалық несиелерді субсидиялау бойынша тұрғындардың әлеуметтік мәртебесіне қатысты ешқандай шектеу жоқ. Бағдарламаға кез келген адам қатыса алады. Бұл мақсатқа бюджеттен жыл сайын 10 миллиард теңге қарастырылған. Биыл 8 мыңға тарта азаматтың құны 120 миллиардқа жуық ипотекалық несиесін субсидиялау жоспарланып отыр. Қарыз 10 жыл бойы субсидияланады. Менде бар ақпарат осындай ғана. Қызықты ақпарларыңа рахмет, жұрағат. Ал біз хабарымызды өзге де тақырыптармен жалғастырайық. Қарағанды мен Теміртау арасын жалғап жатқан күре жол келешекте 6 жолақты болады. Қалындығы 83 сантиметрге жеткізілмек. Жолдың кепілдік мерзімі 15 жыл дейді мамандар. Қазір бұл учаскеде құрылыс жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Жыл соңына дейін аяқтау жоспарда. Тақырыпты аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы тарқатады. Қарағанды мен Теміртау арасындағы 15 шақырым жолдың құрылысын жүргізуге қазынадан 11 миллиард теңге қаражат бөлінген. Қазір мұнда 3 бірдей мердігер компанияның 500-ге жуық жұмыскері күндіз-түні тынбай еңбектеніп жатыр. Ал жолдың сапасын арнайы мамандар жіті қадағалап отырмақ. Ең бастысы, шикізатты алыстан тасымайды. Құмда битум мен цемент те кенді өңірдің өзінен табылған. Толщина конструкции дорожной одежды 83 сантиметра. Жолдың қалыңдығы 83 сантиметр болады. Оның 27 сантиметрі таза бетон, ал оның астына шлактан жасалатын арнайы қоспа төселеді. Оны біз металлургиялық комбинаттан алып отырмыз. Осылайша бір жағынан өндіріс қалдығын жоямыз. Мамандардың айтуынша, Қарағанды Теміртау бағытындағы күре жолмен күніге 25 мың көлік өтеді екен. Сондықтан жаңа жол 6 жолақты болмақ. 4 жол айрығы салынады. Оның ашылуын әсіресе жүк көліктерінің жүргізушілері тағатсыздана күтіп жүр. Балқаш кешен күтіп отырмыз. Жол жақсы болса бізге де жақсы шаршамаймыз. Жолдың жақсы болғаны бәрімізге жақсы ғой енді. Мынаның ішінен жүргеннен бір сағат, екі сағат әрең шығасың. Енді сырты болса үлкен жолмен жүресің, ешкіммен шатағың жоқ. Тез жетесің да. Жолдың құрылысы жыл соңына дейін аяқталып пайдалануға беріледі. Ал басқа да инженерлік жұмыстар келер жылдың еншісіне қалып отыр. Алдағы жылы сонымен қатар қаланың сыртымен өтетін 48 шақырымдық айналма жолдың құрылысы басталмақ. Ал Қарағанды Балқаш бағытындағы жол 2018-2021 жылдары салынады. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан. Ал Ақтөбе Мақат жолын жаңғырту 3-ші 90-да басталады. Ол үшін Азия Даму банкінен қарыз алынады. Бүгін Сенаттың жалпы отырысында осы келісімді бекіту туралы заң жобасы қаралды. Инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбек жолды жаңғырту үшін 270 миллион доллар қажет деді. Қаржының дені халықаралық банктен алынады. Ақтөбе мен Мақат арасында 293 шақырым көлік дәлізі қайта салынбақ. Сенаторлар үкіметтің бұл ұсынысын қолдап қарыз келісімін бекіту керек деп шешті. Сондай-ақ Қызылорда мен Жезқазған арасындағы жолдың құрылысы келер жылы басталатыны айтылды. Алматыдағы үлкен айналма жолдың салатын консорциум жыл соңына дейін анықталатын белгілі болды. Қызылорда мен Жезқазған ортасындағы жол. Бұл енді стратегиялық маңызы бар жол, оны сіз жақсы білесіз. Осыдан 2 жыл бұрын, осыдан 2017 жылы басталады деп айтқан болатынсыз. Енді осы жол нақты қай кезеңде басталады және қай кезде бітеді? Қазір қаражатқа байланысты, біздің бюджетке қаражат байланысты, біз ол жолды 18-19 жылдарға жоспарлап отырмыз. Бүгін еліміздің 123 жоғарғы оқу орнында кешенді тестілеуге құжат қабылдау басталды. Комиссия 20 маусымға дейін жұмыс істейді. Айта кетейік, ақылы оқуға түсу үшін 50 ұпай жеткілікті, ал медициналық ұлттық оқу орындары 65 балл жинаған талапкерді ғана қабылдайды. Құжатта қабылдаудың жаңа электрондық жүйесі қалай жүзеге асады? Оқуға түсудің биылғы үлгі қағидалары қандай? Әріптесім Индира Жылқайдарованың репортажы. Астаналық Нұрбол Ербов биыл бағын тағы сынап көрмек. Кешенді тестілеуге құжат тапсырды. Жолы болса IT саласының мамандығын меңгереді. Мен таңдауым ақпараттық жүйелендіру. Кішкентай кезімнен осы ақпараттыққа, сандық технологияға, компьютерге жақсы бейім бар. Келешекте жаңа технология ойлап табу арманым да бар. Хочу на бакалавриат поступить. Я хочу поступить на социальные науки и теперь получается получить талон.
Бил Еуразия ұлттық университеті ыңғайлы жүйе құрыпты. Талапкерлер бұрынғыдай күні бойы қабылдау комиссиясына құжат тапсырмай, ғаламтор арқылы үйде отырып-ақ ісін тындырады. Мұнда тіркеледі. Өңірлерден жеткендер кол орталықта мамандықтар жайлы біліп, терминалда онлайн тіркеліп талон алады. Кейін компьютерде өз жайлы мәлімет толтырады. Анализ практики за несколько последних лет показывает, что... Тәжірибе көрсеткенде, әр талапкердің құжатын қабылдауға бір сағаттай кетсе, енді онлайн режимге 10 минутта тапсырады. Университет сайтында онлайн тіркеу сілтемесі бар. Биыл республика бойынша жоғарғы оқу орнына түсудің үлгі қағидалары, ережелері өзгергендіктен, республика деңгейінде барлық жоғарғы оқу орындары өздерінің жұмысын ерте бастап отыр. Шілде айының басында архитектура, дизайн, журналистика сияқты спорт және мәдениет мамандықтарына түсушілерге шығармашылық емтихандар ұйымдастырылады. Осы жылы ұлттық бірыңғай тестілеуде кешенді сынақта жаңа форматта тапсырылады. Былтыр бейінді пән біреу болса, биыл екеу. Мысалы, медицина мамандығына түсетіндер биология ғана тапсыратын, ал биыл биология және химия тапсырады. Осы әрбір екі бейіндік пәннің 15 балдан кем бал жинайтын болса, ол талапкердің ақылы түрде оқуға түсуге де құқығы жоқ. Бұрынғы жылы бізде конкурсқа 100 балмен қатысатын болса, биылғы жылы барлық тестілеу өткізген пәндер бойынша барлық балдар білім беру гранты кезінде және ақылы негізге оқуға түсу кезінде ескерілетін болады. Тағы бір маңызды жайт. Биыл талапкер 120 сұраққа 140 ұпай алады. Себебі бейіндік екі пәннің 20 сұрағының әр қайсысына 2 балдан беріледі. Қазір мемлекеттік грант саны жөнінде үкімет қаулысы әзірленіп жатыр. Мамандар биыл грант саны былтырғыдан шамамен 10 мыңға көптейді. Өткен жылы 31702 грант бөлінген. Биыл мектеп бітірген түлектердің саны 131 мың, оның 95 мыңы ұлттық бірыңғай тестілеу тапсыруға ниетті. 20 маусым мен 1 шілде аралығында бақтарын сынайтын болады. Асыға алшысынан түсіп мемлекеттік грантқа ие болғандардың тізімі 10 тамыздан кейін белгілі болады. Индира Жылқайдарова, Аманжол Байғазин, қорытынды жаңалықтар. Елімізде ақпаратқа қол жеткізу туралы заң орындалмайды. Бүгін мәжілісте аталған заңның орындалу барысы талқыланды. Заң 2015 жылы қабылданса да, кей әкімдіктер мен министрліктер квазимемлекеттік компаниялардың жұмысы жабық күйде қалып отыр. Ұлттық компаниялардың сайттарында сатып алу туралы мәліметтер толық көрсетілмеген. Ал заң талабына сай облыстағы мәслихаттар отырыстарын онлайн режимде өткізу керек еді. Бұл да орындалмай келеді. Мұның барлығы қазақстандықтардың объективті ақпарат алуын шектейді. Түптеп келгенде құқығын бұзу дейді жиналғандар. Мысалы, үкіметтік емес ұйым жүргізген мониторинг бойынша 12 аймаққа арнайы сұрату жолданған. 12 әкімдіктің тек 4-теуінен ғана жауап келген. Сұрау салған акиматтардың 30% ғана осы заңға сәйкес толықтай жауап берген екен. 70% дұрыс жауап бермеген екен. Министрліктерге де, министрліктерден де осындай ақпараттар сұратылған екен. Бұл жерде енді кішкене жағдай басқаша. 70% ақпаратты берген екен де, 30% бермеген екен. Бірақ енді 30% деген де ол аз емес қой. Бұл салада Ресейдің Қазақстаннан үйренері бар. Мысалы, ақпарат беруге міндетті субъектілердің шеңбері бізде тар. Тек мемлекеттік және жергілікті өзін-өзі басқару органдары ғана міндеттеледі. Ал Қазақстанда мемлекеттік монополиялар, кейбір заңды тұлғаларда бар екен. Бұл заңның артықшылығын көрсетеді. Тек соның орындалуына қажетті тетіктер керек. Десе де құжат қабылданған 1,5 жылда ресми органдардың интернет ресурстары жұмыстарын жандандырды. Өткен жылдың қорытындысы бойынша жүргізілген мониторинг, әділет, денсаулық сақтау, инвестициялар және даму министрліктерінің интернет ресурстарының жұмысы үздік деп танылды. Сондай-ақ Солтүстік Қазақстан облысының әкімдігінің ресми сайты бұл жұмысты мінсіз атқарып келеді. Ал Қорғаныс министрлігі мен Сыртқы істер министрліктерінің сайты ақпаратқа жұтаң. Яғни бұл органдар заң талаптарын орындап отырған жоқ. Қауіпсіздік әлемдік деңгейде қажет шара болып отыр. Сонымен кезекі жаһан жаңалықтарында онымен әріптесім Меруерт Жаһан таныстырады. Меруерт, кешегі Ауғанстандағы жарылыстан кейін жалпы мәліметтер пайда болды ма жаңадан? Иә, ғани. Кабылдағы терактерден зардап шеккен екі отандасымыз бүгін елге оралу мүмкін. Бұл туралы еліміздің сыртқы істер министрлігі баспасөз қызметінің жетекшісі Әнуар Жайнақов хабарлады. Өзге де жаңалықтар алдағы топтамада. Ауғанстан президенті Мұхаммед Ашраф Ғани лаңкестік шабуылды айыптап, марқұмдардың отбасыларына көңіл айтты. Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерреш қабылдағы лаңкестік әрекеттен кейін терроризм және экстремизммен күресті нығайту керегін ескертті. Хабарламада лаңкестікті айыптап, кінәлілер жауапқа тартылу керек делінген.
31 мамырдағы жарылыстан 90 адам қаза тауып, 380-і жараланған. Ал Түркияда елдің қарулы күштерінің тікұшағы апатқа ұшырады. Салдарынан 13 адам қаза тапқан. Арасында жоғарғы шенді әскери қызметкерлер бар. Оқыс оқиға Түркия күрд жасақтарына қарсы операция жүргізіп жатқан Шернак провинциясында болған. Көкке көтерілген тікұшақ 3 минуттан кейін электр желісіне тиіп кеткен. Ұлыбританияда парламент сайлауы алдында саяси партиялар тартысы қызып тұр. Дегенмен саяси додаға бір аптадай қалғанда консервативті партия жетекшісі Тереза Мэй саяси партиялардың жетекшілерімен ой таластырудан бас тартып, оның орнына сайлаушылармен кездесіп пікірлерін тыңдағанды жөн көрген. Ал оның қарсыласы лейбористер партиясының басшысы Джереми Корбин оның бұл әрекетін сынға алды. Британияда мерзімнен бұрын парламенттік сайлау 8 маусымда өтеді. Ал Меруерт, жалпы әлеуметтік сауалнама жүргізіліп ме? Қандай күтіліп жатыр? Қандай шаралар? Яғни сарапшылардың мәліметінше консерваторлар жеңіске жету ықтимал. Шынды ақпарларыңа рахмет, Меруерт. Ал біз ел жаңалықтарына ауысайық. 2020 жылы елді мекендердің 62% орталықтандырылған ауыз сумен қамтылмақ, яғни ауыл халқының басым бөлігі үшін тіршілік нәрі үйді үйге таратылады. Бүгінде бұл көрсеткіш 53% шамасында, бастапқыда ол жұмыс Ақбұлақ бағдарламасы аясында жүргізілген. Ал осы күні ол мақсатты өңірлерді дамытудың 2020 жылға дейінгі бағдарламасы жүзеге асырып жатыр. Тілші әңгімесі. 70-тің жетеуіне келген Білісбайата Көксу ауылының тумасы бұған дейін ауылда орталықтандырылған ауыз су болмаған. Ақбұлақ бағдарламасының шеңберінде 4000-ға тарта тұрғыны бар елді мекенге тіршілік нәрі үйді үйге дейін тартылды. Бұрын жер асты қаланқылар болған. Ол қаланқылардан тазалық болмай, ел малын суғарып, қыстың күні қатықпап, ұлған, шолған болып жылытып жататынбыз. Ал енді суды жер астынан кіргізіп, әрбір үйге қаланқы тартқызып, үйдің ішіне кіргізіп, жылы су, ауыз су, кір жуу барлығы өзіміздің әрбір үй семьямыздан басталатын болды. Көксу ауданындағы ауылдардың 97%-ында, яғни 33-інде осындай қолайлы жағдай бар. Тек жалғыз Қаратал ауылында су үй ішіне тартылмаған. Оның өзінде жуырда тиісті жұмыс басталып кетті. Жалпы орталықтандырылған сумен жабдықтау бойынша Атырау облысы көш басында, Қызылорда өңірінде де бағдарлама сәтті жүзеге асырылып келеді. Алматы мен оңтүстік Қазақстан облыстарында да пайыздық үлес жалпы республикалық көрсеткіштен жоғары. Республикамызда жалпы ауыл елді мекендерінің саны 6662 болатын болса, бүгінгі таңға 3514-ті орталықтандырылған сумен қамту жүйелерімен орталықтандырылған су жүйелерімен қамтылған. Ол деген сөз 53% құрап отыр жалпы санынан. 9-8%-ға өсіп отыр 2011 жылмен салыстырғанда. Бұрынғы Ақбұлақ немесе қазіргі өңірлерді дамытудың 2020 жылға дейінгі бағдарламасына сәйкес алдағы 3 жылда 4130 ауылда орталықтандырылған ауыз су болады. Яғни үйді үйге жеткізілген тіршілік нәрімен ауыл халқының 62% қамтылмақ. Достық Талғатұлы, Әділхан Сахари, Мейрамбек Ахмаханов, қорытынды жаңалықтар. Бүгін 120 алматылық отбасы баспаналы болды. Алатау ауданындағы атлеттер ауылында қысқы универсиадаға арнай салынған бұл үйлерді қала әкімшілігі пәтер кезегіндегілерге беріп отыр. Баспана бақытына ие болғандар мұғалімдер, дәрігерлер, тәртіп сақшылары, мүгедектер мен жетім жесірлер. Жыл соңына дейін пәтер кезегінде тұрған әр 4-ші отбасы пәтерлі болады, деді шаһар әкімі. Алдағы 5 жылда қалада мемлекеттік нұрлы жер бағдарламасы аясында 670,000 шаршы метр тұрғын үй салынады. Бұл мақсатқа 140 миллион теңге бөлінген. Енді баспана кезегіне тұрғысы келгендер электронды үкіметтің парақшасына тіркелуі тиіс. Мен 4 балалы анамын. 4-ті де осы үкіметтің жұмысында істейді, госструктурада. Военный балам бар. Ол да неде кезекте тұр, нұрлы жол программасымен. Одан бір ұлым дипломмен ауылға программасында тұр очередьте. Өте көп-көп рахмет. Алғысым шексіз. Бүгін халықаралық балаларды қорғау күні. Өскемендегі балалар үйінің тәрбиеленушілері үшін бұл күн ертедегідей болды. Олар сахналық көріністерге өздерін ұнаған кейіпкерлерінің рөлдерін сомдады. Кішкентай өнерпаздардың қойылымын қалалық ішкі істер басқармасының қызметкерлері тамашалады. Бұл тәртіп сақшыларының жыл сайынғы дәстүрлі шарасы деуге болады. Биыл да балаларға сыйлықтарын ала келіпті.
Ал Алматы облыстық прокуратурасының бастамасымен жетім балалар үйінсіз жетсу бағдарламасы қолға алынды. Бұл жобаның мақсаты ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалардың патронаттық отбасында тәрбиеленуіне жағдай жасау. Осы игі шара аясында Есік қаласының далада қалған бір үйдің төрт баласы енді жаңа жанұяда тәрбиеленетін болды. Кішкентай Камила үш бауырымен бірге жаңа жанұяда тәрбиеленетініне қуанышты. Жеткіншек әкесінің қайда жүргенінен хабарсыз. Ал жақында шешесі де бұларды тастап кеткен. Балаларды әжелері милицияға өткізіп, олды әзім-ғайым жоғалған. Балалардың бірде-бір құжаты болмаған, туғаннан бастап ең үлкен бала 8 жасқа келген, ең кішісі 2 айлық балалар. Анасы анықталған соң кейін, оған енді тиісті шара қолданады. Жетімдердің жағдайын ести сала Қайрат пен Орынкүл оларды бауырына басуды ұйғарады. Тиісті тексерудің барлығынан өткен соң бүлдіршіндер Қадыровтар отбасына патронаттық тәрбиелеуге берілді. Немере бұл да кішкентай нәресте, бұлардың деген ешқандай несі жоқ, бәрібір балдар. Біреулер бір тырнаққа зар болып жүр мысалы. Бала Алланың берген несі ол. Сонымен енді баламыз келініміз жеті балалы болдық. Қуаныштымыз біз. Қадыровтар әулеті еңбекші Қазақ ауданындағы 8-ші патронаттық отбасы. Оларда ата-ана қамқорлығынан айырылған 30-ға жуық бала тәрбиеленіп жатыр. Барлық ауыл округтерінен біз енді әкімдер болсын, ауыл округтеріндегі басқа кішкене жағдай жақсы се отбасыларын анықтап, бұл жөнінде заң талаптарын түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Осы сюжетті көрген азаматтар, егер ниеттері бар болса, прокуратура болсын, басқа мемлекеттік органдарға хабарласа, біз өз жағымыздан көмегімізді көрсетеміз. Балалар үшін енді аш құрсақ күндер артта қалды. Олардың жаңа шаңыраққа бауыр басып кеткені балбұл жанған жүздерінен ақ байқалып тұр. Ұлан Нарынбек, Сержан Жұмабаев, қорытынды жаңалықтар. Тақырыпқа байланысты қысқаша ақпар, 2016 жыл елімізде 2200 бала асырап алыныпты. Ал патронатты отбасылар енгізілгелі ата-ана қамқорлығынсыз қалғандардың 72% ананың аялы алақанын сезінуде. Соңғы 5 жылда балалар үйлерінде тәрбиеленушілердің саны 3651 балаға азайған. Халықаралық балаларды қорғау күні Ақтөбеде хоккей жаттығу спорт кешені ашылды. Бұл тәуелсіздік жылдары ішінде осы өңірде салынған алғашқы мұз айдыны. Жоба мемлекеттік және жекеменшік әріптестік аясында жүзеге асырылды. Мансұр Есқожин сөз алады. Жаңадан құйылған мұз айдынының сапасын бірінші болып мәнерлеп сырғанаушылар байқады. Тегістігі, мөлдірлігі жалпы жасалуында мін жоқ. Халықаралық стандарттарға сай. Лед замечательный, жесткость. Мұздың сапасы тамаша, мәнерлеп сырғанаумен қатар хоккей ойнап шорт-тректен жаттығуға болады. Шешіні бөлмесінде де барлық жағдай жасалған. Бұл тек қала емес, барлық облыс тұрғындарына арналған керемет сый болды. Енді халық спорттың қысқы түрлерімен айналыса алатын болды. Мұз айдынының салынуы мемлекеттік және жекеменшік әріптестіктің жемісі. Туған жер бағдарламасы негізінде бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі аясында жүргізілді. Жоба құны 544 миллион теңге болса, соның тең жартысын жергілікті жеке кәсіпкер бөлді. Спорт нысанында жыл бойы бүлдіршіндер тегін жаттығады. Таңғы сағат 7-ден кешкі 7-ге дейін балдар осы жерде хоккейменен, фигурное катаниемен, шорт-трекпенен айланысады. Біз арнайы осы жерге спорт школды қысқа түрінен ауыстырдық. Сол мектепке барып жүрген балдар тегін осы жерде мынау жаңағы айтқан спорттың түрлерімен айланысады. Нұрлы болашақ жалпы қазақстандық акциясы шеңберінде облыс бойынша 18 мыңнан астам адамның қатысуымен жас музыканттар мен әртістер шеруі өтті. Өңір басшысы Бердібек Сапарбаев 20 оқу озатына Орынбордағы Күншуақ елі оқыту сауықтыру орталығына жолдама берді. Оған қоса бүгін жекеменшік және мемлекеттік әріптестік аясында жөндеу жасалып, қайта жарақталған 300 орындық балабақша пайдалануға берілді. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Айбек Даутов, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе. Биыл елімізде халықаралық балаларды қорғау күні биыл өзгеше өтті. Өнерпаздар шеруіне ел қалаларының мектептерінен барабанша, үрмелі аспаптар, оркестрлер, ансамбльдер, хор, би ұжымдары қатысты. Шерудің мақсаты мәңгілік ел жалпыұлттық идеясын қолдау. Өркендердің отанына деген патриоттық сезімін оятып, музыкалық қарым қабілетін көрсету. Thank you.
Жаңалықтар легін арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Ақпараттар ағында хабармен бірге олай қағайын.